Сүт безінің қатерлісігі рак ауруларының көш басында тұр. Ең жиі кездесетін болғандықтан арнайы орталықтар 47 жастағы әйелдерді түгел скринингтен өткізеді екен. Алайда бұл ауру жыл өткен сайын жасарып барады. Сонымен ісіктің қалай алдын аламыз? Үй жағдайында қатерлі ісіктің бар жоғын анықтау мүмкін бе? Бұл сұрақтарға Шымкент қалалық қоғамдық денсаулық сақтау институты жауап іздеп көрді. Қатерлі ісіктер әлеуметтік маңызы бар ауру, денсаулық сақтау мекемелері үшін ғана емес, жалпы қоғам үшін елеулі материалдық және моральдық шығындарды тудыратыны анық. Медицинаның ең өзекті мәселелерінің бірі де осы болып отыр. Қоғамдық денсаулық сақтау институты ұйытқы болған шараның мақсаты онкопатология ауыртпалығын төмендетудің жаһандық мәселелерін жұрт назарын аудару, алдын алу және ерте анықтау жайында ақпарат беру. Алдын алу емдеуден оңай ұлттық бағдарламасы аясында қоғамдық денсаулық сақтау институтын ұйымдастыруымен Шымкент қалалық онкология орталығымен бірлесе онкологиялық аурулардың алдын алу мақсатында Шымкент қаласының медицина ұйымдарының салауатты өмір салтына жауапты дәрігерлеріне бүгінгі пресс-конференция өткізіліп отыр. Бұл пресс-конференцияның негізгі мақсаты мына онкологиялық аурулардың алдын алу маңыздылығы туралы ақпараттандыру болып табылады. Дер кезінде скринингтік зерттеулер жүргізілсе онкологиялық аурулардың алдын алуға болады. Конференцияға салауатты өмір салтын қалыптастыруға жауапты мамандар шақырылған. Хирургтар мен онкологтар қатерлі ісіктің алдын алу мен халықтың өмір сапасы туралы ақпараттармен алмасты. Соның ішінде ең жиі кездесетін сүт безінің қатерлі ісігі жайлы айтылды. Оның алғашқы сатысында диагностикасыз анықтау мүмкін емес, ал соңғы сатыларында ісік көлемі ұлғайған сәтте саусақпен омырауды тексеруге болады. Сонымен қатар ауырсынуға патологиялық бөлінділерге назар аударған жөн. Профилактикасы ол хабарландыру, ол жаңа брошюралар, телевизорден, сосын радиодан, сосын интернет желілеріне арқылы біріншілік профилактикалық жаңа хабарландыру жүргіземіз де, солар жатады. Екіншілік профилактикалық дегеніміз ол тексерістер өтеді. Оған жаңа бізді өткізіп жатқан жыл сайынғы сүт безі қатерлісінің скринингі, сосын басқа да инструментальды зерттеулер, УЗИ, МРТ, молочный железо, сол бар, маммография, тап, сосын өзін-өзін қарап тексерулер жатады. Бұл дегеніміз екіншілік профилактикалық тексеру. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, өлім көрсеткіші бойынша бірінші орында жүрек қан тамырлары аурулары тұрады. Үлес салмағы 31%, ал екінші орында әрине қатерлі ісік 16% жағдайда өлімнің себепкері болады. Лаура Сарман, Сәкен Сапарбеков, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.